Сәлем, достар! Бүгінгі біздің видео бір күнде Стамбулда қанша теңге кетеді. Сіздер біздің инстаграмға осы сұрақты қойған болатынсыздар. Сонымен біз опрос жасадық. Өздеріңіз көріп отырсыздар опростың жауабын. Көбісіңіз осындай видеоны қалапсыздар. Сол себептен көп созбай видеоны бастаймыз. Ең бірінші бізде завтрактан басады. Отельдің өзінде бізде завтрак включен. Сол себептен қазір біз завтракты сегіз ішіп алатын боламыз. Завтракта қазір өзіміз таңдап алатын боламыз мезетімізді. Және де отырып күштеп жеп аламыз. Вот, бізде мына жақта даже картошка фри қойып қойыпты бүгін. И қазір кофе жасап, осындай арбузбен тойып, завтрагымызды ішіп алатын боламыз. Бүгінгі менің завтрагым осы заттардан тұрады. Арбуз, хлопья, гренки, пирог, сосын картошка фри, панкейки, блины, және осындай сироптар алған болатынмын. Егер де жеп отырсаңыздар, ас болсын сіздерге деп, маған да ас болсын. Завтрактың бағасына келетін болсақ, бізде 0 лираны, 0 теңгені құрайды. Біз қазір тамақтан алатын боламыз осындай завтракпен. Ең бірінші біз қазір өзіміздің транспортный картамызға 200 лира салатын боламыз. Біз дейтін, короче, 200 лира емес, 700 лира салдық, потому что мына картада лимит бітіп қалды. Трамвайдан түсіп, енді қазір паромға мінетін боламыз. Бұның бағасы бізде 22 турецкий лира. Біз кірдік, и қазір енді осы паромға мінетін боламыз. Осындай очередь арқылы күтіп, барлығымыз сосын кіреміз. Короче, біз осылай 22 лираға Европа бетінен Азия бетіне жетіп алсақ болады. 22 лира деген Қазақстанның ақшасымен қанша теңге? Санап алыңыздар, мына жаққа жазып қоямыз. Біз деген енді автобусға мініп жатырмыз, осындай сары автобус. Қазір қанша теңге екенін көреміз бірге, потому что біз бірінші түнде жатырмыз ау деп. 17 лира екен адам басына. Біз қазір Билер Би деген бір бақшаға келдік. Кіру құны 20 лира екен адам басына. Қазір төлейді жатырмыз. Бесеуімізге 100 лира шықты. Осындай билет берді. Қараңыздар, қандай әдемі болып тұр. Бұл билетті енді кімге беремін? Трам күшті болып тұр. Енді қазір кіреміз. Мына жақта осындай үлкен есік бар екен, қараңыздар. Ішінен шығып осылай сыртқа тұрып суретке түскенге әдемі екен, бірақ ар жақтағы адамдар кішкене мешать етеді. Сол себептен енді кішкене күтіп фотоға түсу керек. Қараңыздар, қандай әдемі болып тұр. Біз әлі де Турцияның, Стамбулдың әдемілігіне көзіміз тоймай жатыр. Әр жері бір сұлу әдемі екен. Қазір біз арғы жаққа баратын боламыз, тағы да осы сарайды аралап көріп жатырмыз. Онда теңіз. Вот осындай өте-өте үлкен ворота. Қазір барлығымыз фотоға түсіп сүйтіп жатырмыз. Мұнда кәдімгідей очередь болып тұрады екен. Әлия осындай бамбукты армандап жатыр, алып кеткісі келеді. Болмайды екен, оказывается. Қараңыздар, прям күшті. Өмірімізде бірінші бамбук көрдіңіз бе? Күшті екен, жақсы жасалған. Мына жаққа адамдар аттан жазып кеткен, мына жақта Әлия Мерей деген сияқты жазыпты. Әлемеріді. Иә, мына жақта колонка ойнап тұр. Короче, мына жақта бақшаны көру үшін біз 20 лира төледік, а мына жақта осындай үлкен көріп тұрсыздар ғой, иә. Бұл жаққа кіру үшін бөлек ақша төлеу керек екен, короче. Біз осы бақшада жүре береміз деп шешім қабылдадық. Біз қазір түрік сериалдарында болған үйлерге келіп жатырмыз. Мынау Листопад сериалынан екен. Если кім көрген, білемін, комментарияға жазып кетіңіздер. Бізде мама көрген, вот суретке түсіп жатыр. Осылай қазір көшелерді аралап, турецкий сериалдағы үйлерге барамыз, көреміз. Қазір тағы бір үйге келдік. Кіріп бара жатырмыз. Если что, достар, комментарияға бөлісіп кетіңіздер. Сіздер танып тұрсыздар ма бұл жерлерді? Вот осы үй Лисабаттағы. Қараңыздар. Келесі біздің баратын локация, ол бізде Зимородоктағы үй. Вот ол сериалды тоже өте-өте танымал, көпсі көрген. Қазір сол Зимородоктағы үйлерді көруге барамыз. Еще бізде жол осындай, бір таулы жерде жүрген сияқтымыз бар ғой. Мінекей бізде Зимородокт сериалы түсірілген үй. Вот кім көргенін комментарияға бөлісіп отырыңыздар. Біз просто көрмегенбіз, анау қызық екен. Вот если что, көріңіздер, достар.
Енді біз деген қазір Кемалдың үйіне барамыз, по-моему. И қазір автобусға мініп, қайтып 17 лираны кетіреміз. Біз қазір осындай цветной бір үйлерге келдік, қараңыздар, әзем болып тұр. Қазір осы жерге де сұрып кететін боламыз. Қараңыздар, қандай әзем болып тұр, жақта өте көп гүлдер. И біз кеттік. Мына үй барлықтарыңызға таныс шығар. Қараңыздар, қандай күшті жерге келдік. Мына гүлдер мен лимондар сіздерге таныс болу керек, естілі осы турецкий сериалды көрсеңіздер. Комментарий жазып кетсеңіздер, таптыңыздар ма? Бұл Эда мен Серканның түсірілген турецкий сериалы. Өте-өте танымал болған едім. Біз әлі екемізді сүйіп көргенбіз соңына дейін. И посмотрите, соны көріп-көріп алып, енді түсірілген жерде кеп тұрмыз. О, қандай күшті достар. Осы жерде, именно мен басып жүрген жерде олар да жүрген. Біз деген қандай әрші Серкан балықтар жүрген жерде жүрміз ғой. Иә. Бұл жақта Эда отырған етін. Вот. Картинкасына дейін қол қопты, иә. Иә. Вот. Осы жерге отырған басында. Эдалардың үйлері бұл. Мына уголочкты да қараңыздар. Мына жақта тоже Еда мен Серкан Болаттың осы жердегі моменттерін қойып қойған. Вот. Осы жерде олар жүрген, отырған, түсірген. Қандай күшті таныс шығар, я көргендер болса, комментарий жазып кетіңіздер міндетті түрде. Легендарный үйге келдік. Бұл үйді енді білмеймін, барлығы танитын шығар. Бұл бізде Чорный Любовьтағы Кемалдың ата-анасының үйі. Ема, посмотрите, осы жерде, дәл осы жерде олар бір-бірімен ұрсып, күліп, прям осы жерде тұрды ғой. Қандай күшті. Жабылсындай болып. Жабыл сияқты? Есік жабылып енді. Қауіп көріңіздер, табастар деп ойлаймыз бұны енді. Масқара, достар, бәрі білетін шығар осы үйді. Қазір біз енді газельге отырдық. Сол арқылы басқа бір жерге бара жатырмыз. И оның құны бізде 16 лира. Бір адамға, біз 5 адамға сұрауыз құтып жатырмыз. Осылай барлығымыз отырмыз. Біз деген осындай мини-босқа отырдық. Адам басына 15 лира екен. И біз қазір осы 200 лирам беретін боламыз 5 адамға. Бізге осындай түрік лираларынан 125 лира қайырды. Қазір сумкамызға салып аламыз. Біз жаңағы газельмен осы мешітке қарай келдік. Мынау Турциядағы ең үлкен мешіт. Көрген шығарсыздар. Қазір енді осыны алдына қарай баратын боламыз. Қараңыздар, қандай үлкен, қандай әдемі. Қазір магазинге кіріп бара жатырмыз. Мынау мешітке қарама қарсы бір заттарды алатын боламыз. И сіздерге бағаларын обязательно айтып шығамыз. Мында магазинде скидка болып жатыр екен, акция. Осы 4 литтің бізде 44,5 лира. Бұл бізде 636 теңге болады екен. Немесе бізде ұзақ болады, бірақ біз литтің қолдаймыз. Иә, вот. Сосын біз осында орехтар көріп жатырмыз. Бұлардың бағасы бізде міне 6,5 лира мынау. А жоқ, 6,25 походу. И мынандай 18,75 лира. Мынаның бағасы бізде теңгемен 84 теңге. Мынаның бағасы бізде теңгемен 112 теңге. Бізде мама еще осындай құрма алып жатыр. И потом осындай нәрсе алып жатыр, мен түсінбедім не екенін. Инжир ғой. Инжир дейді. Мақыл 9 лира екен екеуі де. Бізде шоколадтар алып жатыр. Мынандай шоколад бізде пакетінде 2,5 лира тұрады. Өте арзан екен. Сникерсің бағасы жазылып тұрған жоқ. Мынандай шоколад 3 лира тұрады екен. Әрқайсынан 2 кеден алып жатырмыз. Түріктер айрандарды жақсы көреді. Мұнда осында айрандар көп екен. И бағалары бізде 4,75 лира. Ханзада бізде осындай молочный коктейль сияқты алғысы келіп тұр. И бұның бағасы бізде қазір скидка болып жатыр екен 4,5 лира. И бізге влашка керек болып жүрген осындай 3 влашка бізде 24,75 лира тұрады екен. Мұнда бізде киндерлер бар и бағаларын қараңыздар 11,75, 9,75 лира екен. Бұлар Қазақстанның теңгесімен арзан тұрады кәдімгідей. Мысалы бұл бізде 11 лира, 154 теңге. Ал осындай ломтики ол бізде 126 теңге болады 9 лирамен. Қазір осыдан да аламыз. Мынау біздің продуктылар алған, өте көп заттар алдық. И бұларды комнатаға барып, сосын барып көреміз дәмдерін.
вот неше түрлі заттардан алдық. Біз еще осындай сағыздар алдық, но 10 лира, но 8 лира екен, и но 37 лира. Бізде бағалары осындай болып шықты. И общая сумма бізде 524.75 лира құрады. Бұл бізде Қазақстанның ақшасымен примерно 7000 теңгеден асады. Вот осылай. Біз қазір көтерілдік и мынау мешітті қарасаңыздар шын. Қандай үлкен, қандай әдемі. И осы мешіттен вид осылай көрінеді. Барлық Стамбулдың осы Азия жері. Ана қандай болып тұр. Қарасаңыз қандай үлкен жерде орналасқан. Вау, мына жақты қарасаңыздар қандай әдемі көрініс болып тұр. Қазір ішіне кіретін боламыз мешіттің. Мешіттің ішіне кіру бізде тегін. Мешітте еще осындай орналасқан. Фонтан мында, қол жууға болады. И мешіттің ішіне қазір кіреміз енді. Сыртының өзі дәу, әдемі. Бұл жақтан дәрі болады. Біз Стамбулдағы ең үлкен мешіттің ішіндеміз. Қараңыздар қандай әдемі, қандай үлкен. Бізге еще осындай юбкалар берді орамалмен. Жабықтыру үшін барлығы. Вот. Қазір біз осы жерде отырмаз. Біз мешіттен шықтық. Қазір енді лайға қарай баратын боламыз. Мына жақты қараңыздар, әдемі болып тұр мешіттен шыққан өзінде. Мына жақтағы шөптерді қараңыздар, әдемі болып тұр барлығы. Қараңыздар, қандай әдемі, осындай өте көп гүл. Сатушылар жәлі бізге қандай. Можна было деп отыр ғой. Суретке түсіріп кетіп отыр адамдар, потому что очень красивый, посмотри. Кайтап. Парус отырамыз, достар. Короче, бізде осы ғой, парус, трамвай. Қазір біз автобусқа міндік. Автобус бағасы бір адамға 17 лира. Қазір кетіп бара жатырмыз. Онда біз үшеуміз отырып алғанбыз. Қазір туннель бойынша өтіп бара жатырмыз. Біз енді тамақтануға келдік. Мұндағы иттің жатысы қырсыздар. Дәу. Бұл жақта жануарлар осылай жата береді. И оларға арнайы корындар, сондай заттар дайындап қояды. Біз қазір өте әдемі бір ресторанға бара жатырмыз. Мұндағы витті енді айталмайым. Каждый блогта көрсетем сіздерге, уже үйреніп алған шығарсыздар. Вот. Қазір осындай жағалауда тамақтанамыз. Вау, қараңыздар, қандай витпен біз қазір өзіміздің обедімізді ішетін боламыз. Мынау вид енді керемет. Біз осындай вот кафеге келдік. Ресторанға қазір енді тамақтарын қарап жатырмыз. Вот мында бағалары жазылған. Қазір көретін боламыз. Осылай вот күшті витпен қазір тамақтанамыз. Не дейше бірін? Бізде түркше сөйлейді. Бұл емес. Біздің тамақтар келді. Вот осындай тамақтар заказ берген болатынбыз. Ханзада өзінің спагетти. И біздің лимонадтарды әкеп тұсаған. И это моё. Біздің тапсырыс берген тамақтарымыз осындай. Вот қазір енді тамақтанатын боламыз. Бізге ас болсын, өте-өте әдемі болып тұр. И біздің осындай витпен. Мынау, кстати, мен тамағым. Мынау Мерейдің заказ берген. Қазір де баланеза, мамада осындай күшті тамақ. И вот әйгерім де тоже күшті тамақ. Бізге ас болсын. Мұнда тәттілердің түрінен қараңыздар. Аппетитный, прям әдем. Біз трамвайға отырдық. Негізінде мынандай концепт болып жатыр. Қазір біз Турциядағы Венецияға келдік. Осында кіретін боламыз. Тамызды қояйық. Қазір бізде сағат кешкі 8. Біз қазір енді осы жерді аралайтын боламыз. Мұнда магазиндер де көп. Осы магазиндерге кіріп шоппингті жасайтын шығармыз. Вот, достар, бізде мини Венеция. Венеция. Тибетский Венеция. Бізде сағат қазір кешкі 8. Мұнда осындай магазиндер өте көп. И бізде қазір шопинг болады. Мұнда осындай Венеция. Вот
Вайкики де бар, Катон де бар, торговый центр для всех, там магазин деркоп. О, мене. Ослай, кашите декен. Вот. Біз қасқарап сүреттерге түсіріп. Қазір біз Кикоға келе жатырмыз. Осы жерден алатын шығармыз. Потому что алдында Кикоға кіргенде татпады өзімізге керек нәрсені. Болмай қалды. Ал қазір енді болу керек. Мұнда Блеск оригиналдардың қаншама түрі бар. Қараңыздар, бағалары 599 лира. Вот біз Кикоға келдік. Қазір 04-ші оттенікті көріп жатырмыз. 01 алатын жатырмыз. А 0 браламыз ба? Вот 01-ші оттенікті аламыз қазір. Бағасы бізде 549 лира. О, бізде 7600. Ой, тешекілер. Все, алдық біз. Мен Кикодан өзімнің покупкамды жасадым. Енді қазір біз Полоға кіріктеу жатырмыз. Мұнда күшті скидкалар болатын сияқты. 50% деп қойған енді. Білмейміз, қазір көреміз, есі что. Полоны қарап жатырмыз. Енді біз кеске кіріп бара жатырмыз. Бізде шопинг болып жатыр. Негізі бірақтан өзімізге керек нәрселер таппай жатырмыз. Білмеймін, барлығы обычный заттарда. Етіп, особо күшті жүрген заттар жоқ. Қараңыздар, мына жақта өте-өте әдемі бір кепка тауып алдым. Неше мен мына жақтағы мұрным қызарды, достар. Бір түрлі көрініп тұр. Но мына кепка өте әдемі екен. Да, мұрнымнан қызарғандар камерадан көрініп тұр екен ғой. Сіздерге бүгін алған Кикодан косметикама анпакинг түсірім келіп тұр. Қазір сіздерге не алғанды көрсетемін. Мен Кикодан осындай пудра алған болатынмын. Блескіле көп аламыз деп ойладық, бірақтан оларды и такта аламыз, сондықтан да осындай Киконың пудрасын қолданып көргіміз келді. Бұның бағасы бізде 551 лираны құрады. Негізі Қазақстанға қарағанда бағасы арзанырақ екен. И қазір ашамыз. Вау, қараңыздар, қандай өте-өте әдемі новый пудра. Вот. Мынау бізде спонжигі. И біздің пудраның өзі. Біз 01-ші оттенік алдық. Светлі оттеніктен. Вот, қараңыздар, қандай әдемі. Қазір сіздерге бүгін алған заттарымызға анпакинг түсірім келіп тұр. Ең алдымен бізде бұл осындай фундукпен турецкий шоколад. Фисташковый. Одан кейін бізде бұл... Бұл не? Орешки. Келесі бізде... Бұл не? Турецкий дән. Турецкий дән. Осындай бір снекерске ұқсайтын подделка снекерс. Турецкий шоколад. Қазақский шоколад. Тағы да бір мынандай қорқынышты да бір фундук. Инжир. Тағы да осындай шоколад. Тағы да шоколад десең ұят бауыры. Сникерс. Осындай арбузный сағыз. Құрма. Және де тағы да осындай дәндер. И тағы бір шоколад қалып кетті. Осымен бізде бітті. Осындай көп турецкий заттар алдық.